Бұл Тараз қаласының автодромы. Автодромда жүру принципі жаңағы орындайтын заданиелер барлығы бірдей. Бұл жерде қараңыз, сіз міне старттан бастайсыз. Бұл старт линиясы, мына жерде сіз көлігіңіз осы жерде тұрады. Осы жерде сіз бастауыңыз керек. Ең бірінші сіз көлікке отырған кезде ремень тағасыз, одан кейін барып көлікті оталдырып, фараны қосып, ремень обязательно тағу керек, ұмыт кетпеңіз. Содан кейін жүрер алдында сол жаққа поворотник жағасыз. Сол жаққа поворотник жаққаннан кейін жүресіз. Жүргеннен кейін стоп линиядан астыңыз, міне мынау линия. Стоп линиядан асқаннан кейін сіз поворотникті өшіруіңіз керек міндетті түрде. Есіңізде болсын. Стоп линиядан асқаннан кейін жаңа сол жаққа жаққан поворотникті өшіресіз. Ол нені білдіреді? Сол жаққа жаққан поворотник ол сіз жүрісіңізді бастаймын деген белгі. Одан кейін мына жерге келесіз, жаяу жүргінші өткелі. Ол жерде де стоп линия бар. Стоп линияның алдында тоқтайсыз. Стоп линияны басып кетпеу керек және одан слишком алыс тұрмау керек. Жақын тұра беріңіз, бірақ баспаңыз. Сосын 3 секунд тұрасыз да, сосын жүрісіңізді жалғастырасыз. Осылайынан жүріп келіп, мына 90 градустық бұрылуға келесіз. Міне былайынан мына жерден бастап, осылай келесіз 90 градустық бұрылуға. Осы жан жағында мынандай резина бар, датчиктер. Соны дөңгелек басып кетпеу керек. Ол тиет кішкене, оған қатты мән беріп паникаға берілмеңіз. Спокойно жүре беріңіз. Кәдімгі 90 градустық бұрылу. Сосын бұл жерде жаймен 2 минут беріледі, мына толық заданиеге. 2 минут деген ұзақ уақыт. Бұл кішкентай жол. Сондықтан еш қиындықсыз өтесіз. Осыдан өткеннен кейін бағдаршамға келесіз. Міне бағдаршамның сигналы егер жасыл жанып тұрса, сіз дальше жүрісіңізді тіке жалғастырасыз осылай. Егер қызыл жанып тұрса, әрине тоқтайсыз. Міне осылайынан жүресіз. Мына змейкаға келесіз. Змейкада да сондай контрольный линиялар бар, оны басып кетпеу керек. Сол змейканы орындайсыз, оған да 2 минут беріледі. Сосын қайтадан мына светофорға келесіз. Светофор егер рұқсат беріп тұрса, сіз тіке жүріп кетесіз байынан. Тіке жүріп келіп, қараңыз міне, осылайынан жүріп келіп, сіз мына жерде парковка задним ходом деген бар. Көлігіңізбен былай кіріп, тура кіресіз да, сосын артқа осылайынан жүріп, осылай парковка жасайсыз. Тура осы көлікті осылайынан қойып. Сосын сізге компьютер барлық задание орындағанда зачтено деп айтып отырады. Сосын мына жерден шығасыз да қайтадан. Осылайынан шығып, неге келесіз? Светофорға келесіз. Міне қараңыз. Осылай айналып келесіз да. Мына жерден шықтыңыз. Былайынан светофорға келесіз. Светофордан оңға бұрыласыз. Солға бұрыласыз. Міне солға бұрылып. Мына темір жол өтпеліне келесіз. Темір жол өтпелінде тоқтаусыз жүруді жалғастыруға тыйым салынады деген белгі бар. Мына жерде стоп деген белгі. Сол стоп деген белгінің алдында стоп линия бар. Сол жерге тоқтайсыз. Стоп линияға тоқтайсыз 3 секунд. Сосын барып жүрісіңізді жалғастырасыз. Осылайынан жүрісіңізді жалғастырасыз. Мына жерде кішкене скорость беруіңізге болады. 40-қа жеткізіп. Одан кейін қайттан жаңағы ең жоғарғы жылдамдық шектеу шығады қайттан. Сосын міне 20. Лучше автомат айдаған кезде газды баспай ақ, тек осы жерде ғана кішкене басыңыз. Негізі газды баспай жүріп жасағаныңыз дұрыс. Міне осылайынан келіп мына жаққа неге келесіз? Параллельная парковка дегенге келесіз. Міне көрдіңіз бе? Осылайынан светоформен параллельная парковка дегенге. Осыдан міне қараңыз, ұмыт қалмаңыз. Осылайынан осы схеманы жаттап алыңыз. Сосын осы жерде параллельный парковка жасаған кезде тоже айтады зачтено деп. Содан кейін уже осы неден шыққаннан кейін, парковкадан шыққаннан кейін осылайынан финиш линияға келе жатасыз. Сол кезде сізде мына жерде тік өрлеу деген болады, крутой подъем. Сол жерге стоп линия болады. Мына жерде стоп линияға тоқтайсыз, тоже 3 секунд тұрасыз да жүріп өтесіз.
финиш линияға жақындаған кезде оң жақ поворотыңызды қосуыңыз керек. Финиш линиядан асқаннан кейін оң жақ поворотыңызды өшіресіз. Түсіндіңіз бе? Ол жүрісті аяқтау деген мағына. Осы жерде сізге аяқ астынан апаттық сигнал қосылады. Көліктің ішінде дыбыстық сигнал және жаңа свет ойнайды. Сол кезде сіз тоқтап, аварийкіні қосып, 3 секунд тұрып, сосын қайтадан аварийкіні өшіріп, жүрісіңізді жалғастырасыз. Кетеді осы жерлерде болады. Осы территорияда болады кетеді. Сол себепті мына жерде ешқандай қиындық жоқ. Осылайынан тапсырып тастасаңыз болады.